Құрметті елорда тұрғындары мен қонақтары, бүгін 21 мамыр және ертең 22 мамыр Нұр-Сұлтан қаласы аумағында жолда қабылдау республикалық акциясы ішкі істер министрінің бастамасымен өткізілуде. Бұл акцияның барысында азаматтарымыз осы өзіне байланысты сұрақтарын қойып, нақты жауаптарын алуда. Мұнда біз жол қауіпсіздігі бойынша, көші-қон заңнамалары бойынша және автокөлікті есепке қою, есептен шығару, жүргізуші куәлігін алу, сондай сұрақтар туындап, сол сұрақтарға нақты жауаптарын алуда осы жерде. Сонымен қатар қазіргі біз тікелей эфирдеміз. Тікелей эфирде халыққа қызмет көрсету, мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығынан шығып отырып, осы тікелей эфир арқылы бізге полиция қызметіне байланысты жаңа айтқан сұрақтар бойынша тікелей сұрақтарыңыз қойып, нақты жауаптарыңызды алуға болады. Мұнда біз Нұр-Сұлтан қаласы полиция департаментінің әр саласынан қызметкерлер бар, нақты сұрақтарыңызға жауап беріледі. Здравствуйте, уважаемые жители и гости столицы. В данный момент мы находимся в специализированном центре обслуживания населения по улице 2040, где проводится республиканская акция «Приемная на дороге». Если у вас есть вопросы к сотрудникам полиции, вы можете их задать. Также напомню, что данная акция действует в нескольких районах нашего города. Первый фронт-офис расположен по улице 2040 в специализированном центре обслуживания населения. Второй фронт-офис расположен в новом вокзале Мирлыжол, также в специализированном центре обслуживания населения. И третий адрес у нас торговый дом «Оружан». Такой вопрос поступил. По Кабанбай-Батыра по автобусной ездить можно? Ездить можно. Здравствуйте. В данный момент по Кабанбай-Батыра ездить можно со стороны Куражинской трассы в сторону кольца и обратно же с кольца до Куражинской трассы можно ездить. Благодарю за ответ. Номер 140. Пройдите, пожалуйста, к окну номер 7. Да, по автобусной полосе. Века 13:01. Сообщаю вам, что в данном мероприятии участвуют сотрудники дорожной полиции. Номер 141. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером 24. Егерде стоп линияны басып кетсек, ол стоп линия өшіп кеткен штраф бола ма дейді? Жоқ, енді бағдаршамның жасыл түсіне басып өтсең, онда сізге айыппұл салынбайды. Ал неге
бағдаршаның қызыл түсіне сіз стоп линияны басып өтсеңіз, онда сізге сергек аппараты арқылы айыппұл салынады. Так, еще один вопрос. Со скольки метров начинает снимать сергек? Ол орта есеппен 50-60 метрден алынады. Жылдамдықтан тыс асырған жағдайда қала аумағында 60 көрсетілсе, жаңа жылдамдықтан тыс асырылып жүріп жатқан жүргізушілерді 50-60 метрден түсіре бастайды. Так. Номер 142. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером 8. Армянский учет, армянский, российский учет. За это что скажете? Здравствуйте, гости и жители столицы, старший госавтоинспектор управления административной полиции, майор полиции Жусупеков. По поводу армянского учета, на сегодняшний день постановка на временный учет производится, да, сроки продлили до 1 марта 2022 года. Также можете произвести постановку на временный учет, если автомашина переоборудована, то есть рулевое управление переоборудовано, вам необходимо пройти свидетельство о безопасности конструкции транспортного средства. В городе Нур-Султане непосредственно проводятся такие свидетельства, выдается. По Росучету, да, российский учет, также никаких ограничений на сегодняшний день, передвигаются. То есть, если в соответствии приведены вся документация по российскому учету автомашин, это страховые полисы, технический осмотр, ну и так далее. Вся документация, если в порядке, то передвигаетесь беспрепятственно. Так, такой вопрос. Подскажите, если за городом у сотрудников не работает планшет, я обязан предоставить права и техпаспорт? Можно на русском, пожалуйста? Спасибо заранее. Если нет интернет-связи, интернет-ресурсов за пределы города, у каждого сотрудника полиции есть дежурная часть, он выходит на свою дежурную часть и может с легкостью войти в базу и проверить, есть ли у вас водительское удостоверение или нет. Так, секунду. Номер 143. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером 20. Менде штраф 6 ай өтіп кетті. Ешқандай уведомление алған жоқпын. Сол штрафтар әлі тұр. Бұл жерде сіздің айыппұлыңыз бойынша сізге ол не бойынша сізге әкімшілік тәжірибе бөліміне келіп ол штрафтарды көрсету қажет. Біз базамен қараймыз, или база арқылы сізге сот ұялы телефоныңызға хабарлама түспесе, немесе сіз хабарлама алынбаған жағдайда оны алынбаған тексеріледі. Алынбаған жағдайда біз оны қысқартамыз. Алынған жағдайда куәландыратын құжат бізде болса, онда сіздер айыппұл төлеуге міндеттісіз. Что делать, если пришел штраф за фиксированный сергек за нарушение разметки перед светофором, если разметка на дороге стерлась? Бұл жерде сол анау сақталған суреттің бәрін алып келесіз. Әкімшілік тәжірибе бөліміне, ол 20-40 көшесінде орналасқан, сонда бізге алып келіп көрсетесіз. Бізде бейне жазба болады, ол әр ненің құқық бұзушылықтың сол бейне жазба арқылы, фотосурет арқылы біз қараймыз. Енді болмаған жағдайда біз оны қайта қарастырамыз. Қырғызстан машинасын не істеуге болады? Номер 140. Қырғызстан машинасымен сіздің құжаттарыңыз қоятын сенімхат болса, страховой полистарыңыз бәрі дұрыс болса, осы таможенный союзға Қырғызстан кіріп жатыр, сол жүре бересіз Қырғызстан ішінде. Тут такой вопрос. Бус лайнның беттегі парковканы алып тастауға бола ма? Автобусқа өтуге қатты кедергі келеді дейді. 45. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером. Абай көшесіндегі цонның алдындағы бус лайнның
беттегі парковканы алып тастауға бола ма? Автобусқа Номер өте 100, қатты кедергі келеді. Пройдите, пожалуйста, к окну под номер 3. бұл сұрақты жергілікті әкімшілікпен шығып орнына жаңа абай орнына 726. Sizin Пройдите, sıranızda, пожалуйста, к окну под қарауға номером 30. Право обязательно иметь при себе при вождении? жоқ, қазір биылғы жылы шыққан заңға сәйкес қазір өзіңізбен бірге жүргізуші куәлігін және автокөліктің техникалық іс құжатын алып жүру міндетті емес. Қазіргі таңда біздің полиция қызметкерлері электрондық планшеттер жабдықталған. Сіздің автокөлігіңіз мемлекеттік нөмірі арқылы немесе сізді құжаттандыратын төлқұжатыңыз құжатыңыз арқылы сізде жүргізуші куәлігі бар жоқтығы немесе автокөлікке қатысты барлық ақпаратты ала аламыз. Тонировкаға қандай штраф? И машина штраф стоянкаға барма дейді, барама дейді. бұл автокөліктерді және әйнектерге пленкаларды жабыстыру және тонировка негізінен әкімшілік кодексінде жазылған 590 бап 5 бөлімінде Номер 147. Пройдите, пожалуйста, к айтылға окну под барылмай номером 25. бұл кемшілікте мемлекеттік нөмірді қызметтерді алып оны жаңа әкімшілік тәжірибеге тапсырып әкімшілік тәжірибеден кейін бізге келіп айыппұл төлеп жаңа көліктегі пленканы алып бізге көрсетіп алып кетесіз. В техпаспорте масса без нагрузки указана неправильно. Обязательно ли менять техпаспорт? Да, необходимо произвести корректировку по вашей автомашине, если неверно указана масса. Автомашину предоставить на осмотр, то есть это на территории специализированного ЦОНа существует ангар, произведете на осмотр, вам откорректируют, если соответствует, автомашина Номер с 1727. Пройдите, пожалуйста, к окну под номером 29. Если останавливают сотрудники, просят предоставить документы, ссылаясь на ОПМ, как проверить, что идет рейд, и должны ли они предоставить нам приказ в письменной форме? Енді біз қазір жол қауіпсіздігін алдын алу бойынша қала аумағында жиі рейдтік іс-шаралар жүргізілуде, жаңағы жедел алдын алу іс-шаралар. Бірақ та біз күшейтілген түрде жүрген уақыттарда ол инспекторлар шығып жаңағыдай жедел іс-шара жүргізіп жатқанын ескертіп, содан кейін іс құжаттар тексеріледі.